Қайырлы күн достар, біздер бүгін тағы да лайфхак видео. Яқта баламыздың розетканы жұлып тастаған, Вико розеткасы. Соны енді қайтадан орнына қою үшін шуруптарды екі шуруп босатып аламыз. Енді ешқандай қиындығы жоқ, электрикті шақырудың қажеті жоқ. Міне босты. Розетканы алдық. Ең бірінші проблема, арада екі құлағы болады. Құлағы, міне екі құлағы болады. Сол құлақтар жіберіп қоя береді. Соны енді екі құлақты босатып аламыз. Босатып алдық. Мына жақта қарасаңыз, мына пластмастар слабый бола ма, көбінесе содан да резинка пластмастан жіберіп қоятын болады. Соны қайтадан обратно ештеңе де істемейміз. Былайынан алып былай салдық. Бұл енді барлық проблеманы шешпейді, бірақ енді біраз уақытқа дейін қатты болса тұра береді. Екі құлақты аламыз да бекітеміз. Болды, екі құлақты бекітеміз. Қайтадан ары қарай розетканың орнына қоямыз. Розетканы қоямыз. Ары қарай түзілуін қараймыз да. Түзіліп тұр ғой. Бекітеміз. Осымен видеоға бір жұмыс бітті. Осында істесеңіздер болады. Қарапайым электрик шақырудың қажеті жоқ. Сау болыңыздар. Сіздер МАДЕКА каналға тіркеліңіздер.